Сәлем қыздар, бүгін осындай эскимо пирожныйын оңай әрі тез жасалу жолын сіздерге көрсететін боламын. Қыздар, эскимо пирожныйын жасау үшін кез келген кожды аласыз. Қандай торттың кожы болмасын, соны блендермен осылай майдалап аласыз. Міне блендердің көмегімен осылай майдалап алдым. Енді пирожныйды құрастыру үшін бізге крем қажет болады, лопата, осындай силиконовый форма және осындай таяқшалар қажет болады. Қыздар, сіздер кез келген кремді қоссаңыздар болады. Менің жағдайымдағы крем творожный сыр мен сливкиден жасалынған 160 грамм кремді қостым. Кремді де өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады. Енді крем араласып кеткенге дейін барлығын жақсылап араластырамыз. Бізде дайын болды. Енді осы кождарды біз силиконовый формаға барлығын салып шығамыз. Және таяқшаларды осылай астынан сағатын боламыз. Қыздар, мен барлығын салып шықтым. Енді осыны 1 сағатқа морозилкаға жіберемін. Енді морозилкадан алып шықтым. Кождардың барлығы қатып қалған. Осылай формадан шығарып аламын. Енді эскимоның сыртына шоколад жасау үшін бізге темір бос ыдыс және осындай шоколад құйғанға арналған ыдыс және де 100 грамм Қазақстан шоколады және 100 грамм сливки қажет болады. Ең алдымен Қазақстанды салып алдым шоколадын. Енді осыған сливки құямын. Барлығын ертіп аламыз. Ертіп алып, жаңағы бос ыдысыма құямын. Қыздар, бізде эскимолар морозилкадан шыққан. Жай ғана осылай шоколадқа батыру арқылы сыртын шоколадпен жауып шығамыз. Егер де астыңғы жақтарына тимей қалса, қасықтың көмегімен жағып жіберуге де болады. Сосын қыздар, дайын болған эскимоны осындай силиконовый коврикке қою керек, өйткені одан ажырау оңай. Егер де басқа да ыдысқа қоятын болсаңыз, шоколад қатып қалып, эскимоңыздың алынуы қиын болады. Енді қалған шоколадты мен басқа кондитерский мешокқа қойып қоям, ол бізге оформлениеге қажет болады. Енді қыздар, мен эскимоны морозилкаға жібердім және сыртындағы шоколад қатпай жатып, бетіне осындай жаңғақтарды сеуіп шығамын. Менде эскимолар морозилкада 1 сағат тұрды. Енді сыртына жаңағы шоколадымды жағып шығам. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша оформление жасай берсеңіздер болады енді. Және осы шоколадтың үстінен мен құлпынай қойып шығатын боламын. Қыздар, осымен бізде эскимо пирожные дайын.